Саламатсыздар ма сүйкімді ханшайымдар мен ханзадалар. Лайк басып, сабағымызды бастаймыз. Подписаться ұмытпаймыз. Қазақ тілі 4-ші сынып, 30-ші сабақ. Мәдени мұрат дегеніміз не? Сөйлем мүшелерін еске түсіреміз. Бірінші, суретке қарап, сөйлем құраймыз. Өз отбасың туралы бірнеше сөйлем құра. Отбасыңда кімдер бар? Үлкені кім? Әр кім, әр бала өзінің отбасы жайында суретке қарап сөйлем құрайды. Сөйлем құрамындағы сөздердің қызметі де отбасына ұқсайды. Сөйлемнің басында бастауыш тұрса, соңында баяндауыш тұрады. Бұлар тұрлаулы мүшелер деп аталады. Яғни бастауыш пен баяндауыш тұрлаулы мүше деп аталады. Ал тұрлаусыз мүшелер? Олар сөйлемдегі ойды толықтырып тұрады. Екінші, кестені ауызша толтыр. Сөйлем мүшелері, тұрлаулы мүшелер және тұрлаусыз мүшелер. Бірінші, екінші, тұрлаулы мүшелер, олар бастауыш және баяндауыш. Үшінші, тұрлаусыз мүшелер, олар анықтауыш, пысықтауыш, толықтауыш. Сұрақтары бастауыштың кім, не, кімі, несі, баяндауыштың сұрақтары не істеді, не қылды, қайтты. Үшінші, мақалды оқып жатқа жаз. Ойлаумен ой толады, ойнаумен бой толады. Сөйлем мүшелеріне талда, сөйлем мүшелерінің байланысын сызбамен көрсет. Ойлаумен ой толады, ойлаумен ой не істейді, толады, баяндауыш. Ойлаумен не толады, ой толады, ой бастауыш. Немен ой толады, ойлаумен толықтауыш. Ойнаумен бой толады, ойнаумен бой не істейді, толады, баяндауыш. Ойнаумен не толады? Бой толады. Бой бастауыш. Немен бой толады? Ойнаумен толықтауыш. Төртінші, ребусты шешіп, шешуіндегі сөзбен екі сөйлем құрап жаз. Ол сөз бірінде бастауыш, екіншісінде баяндауыш болсын. Балалар, енді ребус шешіп үйренеміз. Ребусты қалай шешеміз? Суретке қараймыз. Бірінші тұрған суретте 10 санының суреті тұр. Оның артында бір тырнақша тұр. Олай болса, осы сурет 10 деген сөз, артында тырнақша, бір тырнақша тұрса, 10 деген сөзден Н әрпін, бір әрпін, ең ақыр аяғындағы бір әрпін алып тастаймыз. Сонда О деген сөз қалады. Екінші, аққу. Аққудың суреті беріліп тұр, алдында екі тырнақша тұр. Олай болса, аққу деген сөздің алдыңғы екі әрпін алып тастаймыз. Ақ деген екі деген сөзді алып тастаймыз. Сонда бұл жерде қу деген ғана сөз қалады. Үшінші, шырша. Суреттің артында үш тырнақша тұр. Олай болса, мына сурет шырша болса, ең соңғы үш әрпін алып тастаймыз. Сонда Р, Ш, А деген үш әріпті алып тастайды екенбіз. Балалар, енді қандай сөз шықты? О, қу, Ш деген. Осындай оқушы деген сөз пайда болды. Сонда ребустың шешімі оқушы екен. Екінші сөйлемде, бір сөздің екі сөйлемде екі түрлі сөйлем мүшесінің қызметін атқаруы себебін түсіндіріңдер. Яғни екі сөйлем жазамыз. Күз айында оқу басталады. Екінші, оқушылар күз басталса сабақтарын оқиды. Бұнда бірінші сөйлемде оқу бастауыш болып тұрса, екінші сөйлемде оқиды баяндауыш қызметін атқарып тұр. Екінші сөйлемде сызықшаның қойылу себебін түсіндіріңдер. Мына сызбаларға қараймыз. Осы сызбаға қарап отырып,
сөйлем құраймыз, әңгіме құраймыз. Мұражай, мұражайда тақырыбына берілген сызба бойынша әңгіме құрап жазыңдар. Мұражайда Мұражай 1996 жылы тұрғызылды. Айару Қордайдағы мұражайдың алдына келді. Айару мен Інжу үшінші рет келе жатыр. Күмбезде мұражай салынған. Шығармашылық жұмыс 6-шы берілген тірек сөздер мен жоспарды пайдаланып, мәңгілік ел қақпасы тақырыбында әңгіме құрастыр. Мәңгілік ел қақпасы. Қазақстанда мәңгілік ел тәуелсіздік қақпасы бар. Ол монументалды, сәулетті туынды. Мұнда отан ана, әйел ана бейнесі бейнеленген. Қақпаның сол жағында ақсақал ескерткіштері орналасқан. Қақпадағы мүсіндер тұрақтылықты бейнелейді. Ал тайқазан бейнесі қонақжайлылықты білдіреді. Балалар, жоспар бойынша әңгімені жаздық. Бірінші қақпаның жалпы көрінісі, қақпадағы мүсіндер, қақпаның маңызы. Енді сабағымыз аяқталды. Комментарий жазуды ұмытпаймыз.